Қадірменді ұстаз әріптестер, сіздерді және өздеріңіз арқылы тәуелсіз мемлекетіміздің барша педагогтар қауымын кәсіби мереке, Мұғалімдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. 21 ғасыр білімнің жаңа философиясын, ақпараттық және инновациялық технологияларды тәжірибеге енгізуді талап етіп отыр. Жаңа ғасырға сай бәсекеге аса қабілетті ұрпақ тәрбиелеу ерекше құрметке лайықты және жауапкершілігі мол іс. Әлемнің дамыған елдерінің қатарына қосылу білім беру жүйесінің табыстылығымен айқындалады. Ғылымы мен білім деңгейі жоғары ұлт қана жаһандану талаптарына жауап береді. Ұстаз әріптестер, сіздердің осы бағыттағы тынымсыз еңбектеріңіздің нәтижесінде еліміздің болашағы білімді ұрпақ қалыптасуда. Бүгінгі ақпараты дамыған заманда саналы, парасатты, тәрбиелі ұрпақты тәрбиелеу де ұстаздардың қолында. Хакім Абай «Адамның адамшылығы жақсы ұстаздан болады» деп бекер айтпаса керек. Барлық кезеңде мұғалім даналық пен адалдықтың, жоғары мәдениеттің үлгісі болып қала бермек. Шығармашылық ізденістеріңіз бен ғылыми жаңалықтарыңыз арта берсін. Осынау кәсіби мереке қарсаңында сіздерге мықты денсаулық, жаңа буын мамандарын даярлаудағы өлшеусіз еңбектеріңіз бен игілікті істеріңізге сәттіліктер, толағай табыстар тілеймін. Құрметті Тараз инновациялық гуманитарлық университетінің профессор оқытушылар құрамы, ұстаздар мерекесі құтты болсын! Сіздердің еңбектеріңіз, тұлғаларыңыз біздер үшін үлгі. Сіздердің болашақ ел жасайтын жас мамандарды даярлаудағы еңбектеріңізге табыстар тілейміз. Мерекелеріңіз құтты болсын! Құрметті ұстаздар, сіздерді бүгінгі ұстаздар мерекесімен құттықтаймыз. Елбасымыз айтқандай, еліміздің болашағы саналы ұрпақтың қолында, саналы ұрпақтың болашағы ұстаздардың қолында. Саналы ұрпақ тәрбиелеу жолындағы сіздердің ерен еңбектеріңізді бағалаймыз және қайталанбас тұлғаларыңызға зор құрмет танытамыз. Қазан айының алғашқы жексенбісіндегі айтулы күнді пайдалана отырып, сіздерге ыстық лебізімізді білдіреміз және мынадай жалынды тілектерімізді жолдаймыз. Құрметті ұстаздар, өмірлеріңіз жарық, нұрлы, бақыт пен шаттыққа толы болсын, жүздеріңізден күлкі айырылмасын, денсаулықтарыңыз зор, қуаныштарыңыз мол болсын. Ұстаздар мерекесі құтты болсын! «Ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға» деген ұлы Абай бабамыз. Сіздердің білімді ұрпақ, білікті маман даярлаудағы тәрім тәрбие үлгі өнегелеріңіз бен еңбектеріңіз өлшеусіз. Сіздерге шын пейілмен алғыс айта отырып, ұстаздар мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Дорогие учителя, вы наша опора, поддержка, мудрость и образец для подражания. Спасибо вам за ежедневный труд, который помогает нам стать лучше. Низкий вам поклон. С Днем Учителя, дорогие преподаватели!